Апаттан кейін ArcelorMittal-дың 8 шахтасында жұмыстар бір тәулікке тоқтатылды. Оқиға орнына барған төтенше жағдайлар министрі осындай пәрмен беріпті. Бірақ кен орындарындағы жұмыстарды толығымен тоқтап тастау қазір мүмкін емес, дейді Юрий Ильин. Себебі ол жерде қаншама адам нәпақасын тауып отыр. Ал апат болған Ленин атындағы шахта ғана тексеріс жұмыстары аяқталғанша жабылған. Қалған 7 шахтаның ертеңнен бастап жұмысы қайта жанданады, деді министр. Жарылыс болған кен орны маусым айында техникалық қадағалау бөлімінің тексерісінен өткен екен. Ол кезде метанның бөлінуіне қатысты ешқандай ескертулер болмапты. Қазіргі таңда ArcelorMittal-дың бүкіл шахталардағы жұмыс қосымша түсіндіру жұмысын жүргізіп, учаскелерді тексеру үшін және шахтаға түсіп жұмыс істейтін кеншілерден сынақ қабылдау үшін бір тәулікке тоқтатылған. Ал Ленин атындағы шахтаның апат салдарын жою жұмыстарына қатысты шешім сараптама комиссиясының жұмысы аяқталғаннан кейін ғана қабылданады.